Spotlight, moonlight, why you worship and get your mood right, Shorty look good in the moonlight, so why you so bad, my, spotlight, moonlight, why you worship and get your mood right, Барлықтарыңа сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Топчик. Бүгінгі видеомызда бізде жаңа видео, достар, және де бүгінгі видеомызда біз Бравл Старстың жалғасын түсіретін боламыз, достар. Достар, сіздер менің видеома лайк басып, арнаға тіркеліп жатсыздар, сіздерге рахмет көп-көп. Сіздер болмасаңыздар, менің де видеом болмайтын еді, достар. Достар, осы видеоның астына давайте 10 лайк жинап кетейік, сол кезде біздің Бравл Старс шығатын болады. Бравл Старс сіздерге ұнайды, достар, мен бұны білемін, өйткені сіздер комментарияға жазып кетесіздер, лайктардың бәрін жинап тастайсыздар, достар. Достар, содан кейін интро, жаңа интром қалай, сіздерге ұнады ма? Сол жайлы кішкене айтып кетсеңіздер комментарияға. Иә, достар, және де сол интро сіздерге ұнап жатса, онда жазып кетіңіздер. Содан кейін, достар, тағы да қандай темада видео түсірейін, соларды да жазып кетіңіздерші. Достар, ренжімеңіздер үндемей қалғаныма, өйткені мен ракетникпен қашып жүрмін. Ә? Бұл, бұл, бұл. Достар, біз бірінші орынды алу керек. Біз топ бірді алып, мың екі жүз кубоктың хотя бы мың бір жүзін елуіне жету керек. Одан кейін ары қарай 50 кубокты жинайтын боламыз, достар. Достар, осы видео ұзағырақ болады, өйткені алдыңғы видеолардың бәрі кішкене қысқарақ болып қалды. Ё-моё! Крыса, достар, крысалар везде. Бесінші нені алдық орынды, нормальный плюс 3 не берді. Ракетникпен жақсы ойнап жүрмін, достар. Ракетник маған ұнап жатыр. Достар, кім Бравл Старс ойнағысы келеді осылайынан, сол Play Marketте көргенше Бравл Старс біздің елімізде тартылмайды, ал мен тартып алдым. Өйткені, достар, оған арнайы бір заттар керек. Сол үшін сол Бравл Старсты қалай тартуға болады жайлы видео түсірейін ба, достар, соны жазып кетіңіздер комментарияға. Прям Бравл Старс қалай тартады деп жазсаңыздар болды, достар, өзім түсірем, отдельный видео шығарам оған да. Енді, достар, мен видеоны ұзағырақ қылып түсірем, бірақ 2 күн сайын түсіретін болам. 2 күн сайын түсіреміз, достар, Бравл Старсты. Және де 2 күн сайын әдемі-әдемі видеоларды шығарып тұрам. Блин, Пенни надоел шығарды. Сәл қалды, достар, өліп кетуімізге. Қашу керек, достар. Мына магиясын қойып алып, достар. Манчестер дей ма, Манчестер дей ма? Так, бір адамды өлтірді. Так, достар, бізде қазір выживание болып жатыр, және де мен көбінесе үндемей қалатын боламын, достар. Оны ренжімеңіздер, және де мән бермей ақ қойыңыздар, просто видеоға қарап отыра беріңіздер, өйткені видео қызық болады. Так, Кольт, Пенни үшеуміз қырылысып жатырық. Пока что Кольт Пенниді өлтіргісі келіп жатыр, достар. Егер Кольт Пенниді өлтірсе, онда Кольт мықты болып кетеді. Ол кезде біз Кольтты ала алмайтын боламыз уже. Сол үшін бізге Пенниді өлтіру керек. Достар, қазір мен, Нита, Пенни үшеуміз қалып кеттік. Соны енді қазір ана Пеннидің магиясы бар ғой, сол тұрып қалыпты алдыма. Так, достар, хотя бы үшінші орын, хотя бы үшінші орынды алдық. Хотя бы екінші орын дейін деген едім. Пенни мен Бул қалды мен. Пенни ұтады, достар, өйткені 100% Пенни алып тұр. Иә, достар, Пенни өзінікін жасап тастады, алды. Старкейді алдық, достар. Енді 3 аренадан Старкей алу керек, яғни жақсы ойын көрсету керек. Және де сол кезде, достар, біз жақсы ойын көрсеткен кезде біз Старкей алатын боламыз. Так, бұл онша қызық емес, хейт қызық емес. Геймкрафт ойнайық. Хейтті де ойнап көреміз. Одан кейін, достар, Геймкрафтта сәл тек қана ракетник емес енді. Өңкей андай дальняктар, тас жерлер, достар. Сондықтан да сондай ойынды көрсеткен адамдар жақсы ойын көрсету керек болды. Уже біреуін завалить етейін деп өзім өліп қалдым, достар. Бұ да, достар, Сноудон сияқты емес, өліп қалсаң кеттің, ондай понятие емес достар. Бұл жақта өлесің, қайтадан шығасың. Главный бір команда 10 кристалл жинамау керек. Бізге қарсылас команда жинамау керек 10 кристаллды. Блин, Барлейге тимей қалды. Так, достар, біз 6 кристалл жинап алдық. Өйткені Кольт анау Пакомен кімнің бытшын шығарды және де магиясын атып жатыр бізге. Барлей әлі өліп жатқан жоқ, өйткені Барлей тащ етіп жатыр. Қарсыласымыздың Барлейі, конечно. Мына жақта Кольт жүр, бізге крисовать етіп келіп жатыр қайта-қайта. Пене шығып кетті алдыға, пене. Магиямызды қолданамыз достар. Және де бытшын шығарамыз Паконы. Барлей, Барлей, жөлеме, қайт үйіңе. Неге біз кристалымыздың бәрін просрать етіп алдық? Мына пене алдыға қарай шығып кетті өзінше болып. Сөйтіп бытшын шығарды оны. Қазір достар мен Барлейді күтіп алатын боламын. Өлмеу керек. Блин, бүкіл нені алып қоятын болды Барлей. Өліп қалды біздікілердің бәрі. Черты дейді ондай адамдар достар. Болды, қырылыстық достар. Бұдан да аламайтын сияқтымыз, өйткені бізде тут ойын жүріп жатқан жоқ вообще. Кольтпен мен ғана терлеп ойнап жатырмық. Ал ана Пенни тұрды, енді бір адам өлтірген шығар. Матч овер және де ұтты. Барлейдің 184 жаны қалып достар, ұтылып қалды. Тони деген бала екен. Тони тащер екен. Базар жоқ, респектую. Достар, егер де видео ұнап жатса, лайк басуларыңызды ұмытпаңыздар және де подписаться етіңіздер каналға. Содан кейін комментарий жазып кетіңіздер. Сіздердің комментарияларыңыз достар мен үшін өте маңызды, өйткені сіздердің комментарияларыңызға қарап мен видеоға идея шығаратын боламын және де жақсы-жақсы контенттерді түсіретін боламын. Достар, ойын басталды және бізде Бол, Шелли и және мен ракетник 3 персонажы бар. Барлей кіріп кетті ана жерге. Біреуін завалить етейін деп қалдық. Так, бір кристалды алдық достар. Бұл жақындап алуын күтіп тұр. Жақындатып алса болды, бұл айырады. Так, бұл айырды. 4 кристалл жинап алдық достар, 4 кристалл. Так, бұл біреуін өлтірді тағы. Так, достар, жанымыз азайып қалды және де жанымыз көбейтіп алайық. Одан кейін магиямызды бір жақсылап қолданамыз. Кольтқа қарсы. Именно. Және де достар қашып жүре бермеу керек, өйткені қараңыздар, мыналар да уже 4 кристалл жинап алды және де қыса бастап жатыр біз достар. Блин, Кольттың несі магиясы маған қарай тиіп кетті. Барлейді алып қойдық достар. Барлейді жалғыз өзіміз алып қоя саламын мен оны. Смело. Кольтты завалить етіп тастадық. Және де мына динамитте болып тұр ғой бүкіл кристалл. Кристалдары. Өлтірің Кольт, өлтірің. Бұл өлтірің. Так, Меми өлтіріп тастады. Так, 7-7 кристалл болып тұр достар. Және де біз теңдесіп тұрмыз. Сөйтіп магиямызды қолдану керек, бірақ магиямызды қолдана алмай қалдық, өліп қалдық. Шелли алшы бүкіл нені, кристалды. Неғып қатып қалды? Жынды. Қатып қалды бұл. Шелли де қатып қалды және де достар, бізде не қуып жатыр? Сеть. Және ойын, достар, ойыннан шығып кетті сервер. Отвечать етпей қалды өзінен өзі. Достар, бұған мән бермейміз. Технический прорыв дейді орысша. Сондай болып қалды достар. Енді қайтадан кіріп жатырық Бравл Старсымызға. Қазір күту керек достар. Достар, технический прорыв деп, технический перерыв дейді. Достар, біз жалғастырамыз және де біз ұтылып қалдық, көріп тұрсыздар. Достар, мен Пеннимен ойнайын деп жатырмын. Геймкрафтта мен Пеннимен тащ ететін едім достар. Сондықтан да достар, біз Пеннимен қазір ойнап көретін боламыз. Так, кеттік Пенни. Мен так, рикошет бар екен мына жақта. Рикошет біреуін өлтіріп тастады. Блин, бекер қойдым негізі. Так, достар, бізде қазір ойын кішкене андай болып тұр. Қызу дегендей. Так, достар, Нита аюын создать етті. Қазір аюымен бірге завалить етіп тастадым. Және де мынау мына жерге бомбаларын тастап кетті. Жерге немізді қоямыз. Және де оларда 7 кристалл болып кетті, достар. Бізде, так, мен екеу жинадым. Так, өлтіре беріңдер Нитаны. Рикошет Нитаны өлтірді. Красавчик. Блин, достар, кристалды мен атысып атқан кезде ешқайсысы ала алмай қалды. Сөйтіп енді анау қашып кетті. Блин, жабылып кетті үшеуі де. Рикошеттер өлтіре алмайды, бұл ұтылдық, достар. Және де, достар, тағы бір үшінші катканы көреміз. Жоқ, үшінші катканы көрмейміз, уже 2 каткадан кейін, достар, ол точно алынбайды. Хейстті көрейік, хейстті. Иә, достар, видеоны ұнатса лайк басып, арнаға тіркеліп кетіңіздер, достар, соларды ұмытпаңыздар. Так, достар, ойын бізде басталды. Біз ойынды түсіріп жатырық, достар. Так, достар, біз хейстте қызық болып жатыр. Үстіден шарлар құлап жатыр біздің үстімізге. Егер сол шар үстіңізде тұрған кезде құласа, жестко сразу өлесіздер, достар. Так, мына жерге шар қойын да қалды, қашып кеттік. Ё-моё. Шар екі жақтан қысты, достар, бізді. Блин, өлтіріп қойды ана садақшы бізді. Бомбаға түсіп қаласың, Кольт, қаш. Так, Луис жыртып жатыр аналардың бәрін. Ой-ой-ой, бомбасын қойып кетті мына жерге. Қашып жүр қазір. Так, лақтырамыз магиямыздың бәрін. Және 81% қылып кеттік, достар, 100-ден 81. Енді өзіміздің жақтың магиясын қорғауға көмектесу керек жігіттерге мына жерде тұрған. Так. Так, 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 так. Қырылыс болып жатыр, достар. Мына жерден Кольт екеуміз күтіп алу керекпіз, қысу керекпіз бұл баланы. Так, өлтірдік. Өте жақсы. Блин, динамитін тастап үлгеріп кетті. Бірақ болады, біз 53%-ке қырдық, достар. Енді 53%-ке қырғаннан кейін нормальный ойын жүреді деген ойдамыз. Так, достар, ойын өте қызу жүріп жатыр. Және де өлейін деп қалдым мен бағана. Блин, мына баланың үстіне дәл түсті. Сөйтіп бомбасын тастап кетті мына жерге. Өлтірдім, дәл өлтірдім. Динамитін тастайын деп тұрған еді. Қаш! Қаш! Ё-моё! Менің де үстімнен шар түсті. Так, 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 кеттік, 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 кеттік. Хоп, хоп. Хоба, енді. Достар, біз ұттық. 53-те 93 па сондай. Біз 53%-ке қырдық, Сарки алдық. Өте қызық болды, достар, осы карта. Егер қызық болса, жазып кетіңіздер, қызық болды деп. Так, Бравл бокс ашып жіберейік, достар. Так, Бравл бокстан ештеңке түскен жоқ. Енді Биг Босс, Биг Босстан бір нормальный нәрсе түседі деген ойдамын достар. Биг Босстан өте жақсы заттар түссе достар, болар еді. Яғни жаңадан ашылатын батырымыз түссе өте жақсы болады. Так, Амир деген бала өлтіріп тастады қазір біздің балдарды. Неге мынау тұрды жынды? Неге мыналар, мынау кім? Неғып тұр? Шелли атсай. Интернет ұстамай қалған біреу ғой. Так, достар, мән бермейміз енді. Ұтылып жатырық. Точно. Мынау мен. Блин, Барлей ғана екеуміз ойнап жатырық. Болмайды бұл. Блин, Моен өлтіріп кетті бізді ерте. Мә, ең көп звездасы бар адам лақтырып тастады. Ей, жөндеп етейші. Жөндеп атса, ё-моё. Өлдік бізде. Оларда 29 звезда болды қазір. Бізде 28, оларда 31. Енді ойнай бастады Шелли. Так, келген күтіп алу керек. 31-де 40 достар. Енді вообще өлмеу керек біздің балдарға. Қашты, бұл қашып жатыр уже. Біз жақсы ойын көрсетіп жатырмыз. Қазір команданың ойын дейді. Нормальный ойын көрсетіп жатыр. Қазір екі Барлей қырылысып жатыр. 41-де 44 достар. Аз-ақ секунд қалды достар. Өлтірші, өлтірші Барлей. 43-те 47. Блин, не сонда тимей қалды. Может, сода теңесіп қалу керек пе едік достар. Болмады, невезуха дейді ғой. Сәттілік жетіспеді достар. Кім Барлей ғана екеуміз ойнадық. Енді мынау қатып қалған Шеллиді күтіп тұр. Ол қайттан бізбен бірге матч реванш ойнамаса болды достар. Ары қарай бәрі жақсы болады. Және де достар, видео ұнап жатса білесіздер өзіңіз, лайк, шмайктарыңызды қойып подписаться етіп кетіңіздер каналға. Арнама тіркеліп кетіңіздер достар. Так, жақсы ойын болып жатыр достар. Бастала салысымен 3 звезда алдық. Біздің балдарға өлмеу керек қазір. Кольтті өлтірдім. Жақсы, жақсы, өте жақсы. 47 әдемі ойнап жатыр аналардың командасында. Так, аналарды жетіп звезда болып кетті. Мына 47 надоел болды. Қазір достар мына жерде бір тығылып тұрайық. Қазір келген кезінде 47 бәрі жақындаған кезде прям үстеріне тастаймыз магия. Ох, Барлей, Барлей. Тастай алмады. 47 әдемі. Және міне өте әдемі магия. Екеуін өлтіргенде вообще күшті болар еді. Достар, енді видео ұнап жатса лайк басып арнаға тіркеліп кетіңіздер. Блин, оның магиясына түсіп қалдым. Рикошет, ұйықтама, тұр. Мә саған 47. Блин, дальнагы өте мықты осы герой түссе екен маған. Осы герой ұнайды достар маған, осы қыз дальнагы өте жақсы. Так, 19-да 27 достар, вообще не істеп жатқан жоқ. Ойын жүріп жатқан жоқ. Болмайды достар мына ойын. Ойын жүрмеді достар. Иә достар, ойын вообще жүрмей қалды. Енді достар, ойынды жүргізу үшін бізге басқа картаны ойнау керек. Геймкрафт ойнап көрейік достар. Геймкрафтты давайте Шеллимен ойнаймыз, бірақ Шелли не тас жер ол жерде. Давайте ракетникпен ойнай берейік достар. Может, нормальный команда түсіп, нормальный ойын көрсететін шығармыз. Ол өздеріміздің бағымызға қарай достар. Сондықтан да қалай жақсы ойнаймыз, солай ұтамыз дегендей ғой. Так, достар. Қазір бізде бір кристалл, оларда 2 кристалл. Пакон өлтіру керек, пакон өлтіру керек. Біздің жалғыз кристалдарымыз ұстап жүрген қыз өлді, Шелли. Ух, Барли. Барлидің бытшын шарсы Шелли. Вообще күшті болар еді. Я бытшын шартта 6 кристалл алып алды. 6 штук кристалл, пако алып алған екен. Блин, мына дальнагы бар қыз, маған ұнайтын герой бәрімізді айырып жатыр. Қазір бұл қашып кетеді, все, бұны ұстай алмайсыңдар. Құрек, құрек, құрыңдар ғой. Барлейді өлтірдім, артынша Барлейдің оңына түсіп қалдық. Так. Блин, ұшып кетті ғой, типа мен. Тура немді атқан кезде ұшып кетті, достар. Так, блин. Мен матч реванш ойнаймын, достар. Пако ойнамаймын деді, Шелли ойнаймын деді. Нормально, енді бір тағы бір адам түссе біздің командамызға нормально ойнайтын. Так, Кольт, мен, Шелли, нормально. Блин, алардың бәрі маған жабылып отыр ғой. Так, достар, мұңаймаймыз. Ойнаймыз. Так, қазір Эль Примоны наказать ететін кез келді. Шелли екеуін. Блин, мынау өлтіріп кетті. Енді бір әдемі немді тастайын деп жатқан едім. Магиямды. Шелли надоел болды уже. Бүкіл нені кристалл жинап алып, өте әдемі ойнап отыр. Осындай бір Шелли түссе біз, ой, блин. Достар, бағанадан бір қателесіп жатырмын. Шелли емес. Оның аты басқасы. Джессей ма сондай? Блин. Тағы да ұтылып қалды. Тағы да. Йо. Колыманы. Бір Старкей алайын десек, болмайды ғой, болмайды. Берілмейді Старкей. Ахо, топчик видео түсіріп жатыр, значит Старкей берілмейді. Солай, достар. Старкей бізге бұйырмайды. Так, достар, біздің магиямыз толды, және де қазір мен күтіп алам оларды. Кімде ең көп не бар? Кристалл, соны күтіп аламыз. Так, бұл кристалдың бәрін әкеткен. Блин, красавчик. Шеллиді ойнап отырған бала. Кольт өлтіріп тастады біздің досымызды. Сондықтан біз Кольттан наказать еттік, достар. Наказать етіп тастадық, достар. Так, бұл біздің бір адамымызды өлтірді. Және мені де жұлып әкетті, бірақ сонда да өлтірдім мен бұлды. Ей, қайт, ей, қайт. Кольттің таяқ жеп қаласың. Блин! Бүкіл кристалым жиналып, бәрін анаған беріп қойды. Мал ойнай алмайтын. Кольт енді бермейді ғой бізге. Оны өлтіре алмайсың оны. Блин. Вообще команда мал жиналып алғанбыз ғой. Блин. Тағы бір катка, достар. Старкейді алмағанша қоймаймыз. Бір жаңағы герой бар ғой маған ұнаған қыз. Сол мен, және мына Шелли менімен бірге ойнай берді ау. Осыны жақтырмай кеткенім. Қай үйіңе? О, мені де өлтірді, достар. Бұл жаман. Бұл маған ұнамады, достар. Сөйтіп Паконы өлтіреміз, күтіп аламыз да. Блин, күтіп алып мен. Жаман емес, Пенни өлтір, өлтір, Пенни. Өлтір. Өлтірді. Молодец. Пако бізді өлтіргені дұрыс болмады. Жинағың, жинағың, бүкіл кристалл жина. Қайтамыз бұл. Жалғыз өзім шашып тастадым ғой. Матч овер, достар, ұттық. Наконец-то, достар, наконец-то ұттық. Ё-моё. Қиналып кеттік қой бір Старкейді алуға. Блин. Енді, достар, Биг Боссты ашамыз. Биг Босстан бір нормальный герой күтемін, достар. Давайте, кеттік. Және, ё-моё, жаңа герой. Дэрил деген, ну, нормальный герой болды. Әдемі герой даже. Ё-моё, достар. Міне контент, міне вот настоящий контент, достар, сіздер үшін. Видеоға нормальный герой түсірдік, достар. Биг Боссты ашамыз дедік. Биг Боссты аштық. 1094 кубок, достар. Ендігі видеода яғни 1200 кубок жинап қоям. Ол кезде 1200 кубок жинаған кезде біз, достар, ну, Бравл бокс ашамыз. Оны да видеоға түсіріп аламын. Кішігірім соң кейін видеоның орталарына таман қоятын боламын, достар. Және де, достар, видео ұнап жатса, лайк басып, арнаға тіркеліп кетіңіздер. Сіздермен бірге болған Топчик. Және де, достар, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар, достар.